Манакада тіркелген консалтингтік компанияның бұрынғы басшысы қазақстандық шенеуніктерге пара берген мойындады. Сириус Асхани және Саман Асхани есімді топ-менеджерлер бірқатар елдерде лауазымды адамдарға миллиондаған доллар пара берген бағытталған сыбайлас жемқорлық схемасына қатысқан. Бұл мәліметті РИА Новости агенттігі АқШ әділет министрлігіне сілтеме жасап хабарлады. Көбінесе бұл Африка елдері тізімде Қазақстан мен Әзербайжан көрсетілген. Топ-менеджердің екеуі де Ұлыбритания азаматтары. Олары башылық еткен компания 1999-2016 жылдар аралығында энергетикалық сектор саласында кеңес беру қызметтерін көрсеткен.